Ассалому алейкум. Бүгін 21-ші асыр, 2021 жылдың 21 ноябры. Осындай ажайып сәнеде өтіп баратырған хаптеде республикамыз тұрмысында жүз берген ахметлі уақиялардың шолуыменен эфирде хаптелік бағдарламасы. Республикамызда шпакер қанегелер тайырлаушы бірден бір жоқары оқу орын есапланған Қарақалпақстан медицина институтының шөлкелместерілгенлігіне бейл 30 жыл толмақта. 1991 жылы Ташкент педиатрия медицина институтының нөкіз филиалы болып шөлкелместерілген білім даргайы өткен дәуір аралығында мамлекетіміздің денсаулықты сақлау тарауына жетік медицина қанегелерін тайырлап беруде мүнәсіп үлес қосып келмекте. Институттың шөлкелместерілгенлігіне 30 жыл толу мүнәсібетімен өткелген әләждан хабаршымыз сөз етеді. Кеулерінде аппақ қалат кейіп, қалықтың саламатлығын сақлауды ниет еткен хар бір жасты жетік кадрлар етіп жетістіруде орны күреулі болған Қарақалпақстан медицина институтына бейл сарас 30 жыл толды. Білім-ілім даргайы өткен жылларда тарих бетлерінде алтын сиялар менен жазылатығындай жетіскеліклерге ерісті. Қарейсізліктің дәслепкі жемісі есапланған мемлекетімізге шпакер кадрларды жетістіруші даргайдың 30 жылығы менен өткерілген салтанатлы әләжға сенаторлар, республикамыздағы һәм қоңсылас уәлаятлардағы жоғары оқу орындары басшылары һәм сырт ел профессорлары қатынасты. Әләжді Қарақалпақстан республикасы министрлер кеңесінің басшылығы Қахраман Сариев, Қарақалпақстан республикасы жоғары кеңесі һәм министрлер кеңесінің құттықтауын оқып естірді. Институттың 30 жылығы менен құттықтап, арал бойы халқының саламатлығы сақлауда. Бұл білім даргайының орны күреулі екенлігін атап өтті. Әләжді медицина институтының шөлкелместіру тарихы, рауажлану басқышылары, хамде білім даргайының қалқымы саламатлығын қорғау бағдарында маман қанегелерді таярлаудағы минетлеріне айрықша тоқталды. Сонда яқ медицина институтында ұзақ жылар дауамында келешек әулет шпакерлеріне білім, тәлім, тәрбия берген профессор, оқытушы, ұстазларға алғыснамалар тапсырылды. Ұлыма Қарақалпақстан медицина институтының рауажыларының да міне 30 жыл болатын болса, бұны екі дәуірге бөліп айтсақ болады. Бірінші дәуір 91 жылдан 2001 жылға шекемгі дәуір, бұл рауажылану қалыптасу дәуірі дейтін болсақ, міне бұл уақытта бірінші директорымыз Мамутов Жаңабай Ескендерович филиалдың қалыптасуы, материалдық-техникалық базасы, кадрлармен тәмірлену бойынша үлкен ахмет берді. Тикарынан материалдық базада оқу әдебиетлерімен тәмірлену, кадрлар даярлау, жаңа кафедраларын шөркемлестіру бойынша жұмыстар алып барылды. Соның ішінде міне клиникалық кафедралардың ашу шөркемлестірілді. Сол уақытта 16 жас қанегелерді Ташкент қаласының мақсатты ординатураға жіберді. Бұл арқалы кафедралардың қанегел кадрлармен тәмірленуіне ерісілді. Кейінгі дәуірде 2001 жылдан басылап, қазіргі дәуірге шекем, екінші дәуір, демек бұл рауажылану дәуірі. Ректорымыз Орал Амин Атаниязовтың басшылығында, демек бір қанша айтарлықтай үлкен өзгерістер жүз берді. Соның ішінде факультеттер саны, ямасы тәлім бағдарлар саны 2-ден 8-ге жетті. Қазіргі уақытта 8 бағдарда Қарақалпақстан республикасы халқына һәм қоңсы уәлаятлар медицинасына кадрлар тайырлап берілмекте. Оқу әдебиетлерінің саны дәслепкі ашылған уақыттан 3 еседен дерлік асты. Бұдан тысқары институтта арнаулы қанегелестірілген кеңес ашылды. Бұл хирургия, педиатрия, акушерлік бойынша ілми диссертациялар жақылау бойынша кеңес жұмысын бастап, дәслепкі диссертанттар шықты бұл жерден. Бұлардың бәрі жетік кадрларды тайырлауға бір үлкен үлес қосады деп ойлаймын. Институтымыздың 30 жылдық байрамыменен шын жүректен құттықтаймын. Институтымыз хақында қысқаша айтып өтетұғын болсақ, институтымызда екі факультет, 20 кафедра өз іскерлігін алып барады. Бұдан басқа бағдарлар бойынша 8 бағдарда талаба жасарымыз білім алады. Бұл бағдарларды айтып өтетұғын болсақ, емлеу ісі бағдары, педиатрия ісі бағдары, медико-профилактика ісі бағдары, стоматология ісі бағдары, жоғары мемлекеттік ісі бағдары, фармация ісі бағдары, халық медицинасы бағдары һәм ақырғы жылы қосылған медико-биология бағдарында
білім алып келмекте. Бұндан басқа институтымызда тарқани келіктерден жас шпакерлеріміз білім алып келмекте. Бұлар клиника ординаторларымыз 33 қанегелік бойынша білім алады. Хамде институтымызда магистратура бөлімі ашылып жолға қойылған. Бұл магистратурада қазіргі күнде педиатрия қанегелігі бойынша, хирургия қанегелігі бойынша, хам терапия қанегелігі бойынша жас кадрларымыз білім алмақта. Біз республикамыздың денсаулықты сақлау тарауына жеттік білімлі кадрларды жеткізіп беруде қызмет етеміз. Меймандар медицина институтының үлкен жетістіктерінің бірі болған білім дәрігері жанындағы инновациялық клиниканы барып көрді. Клиника 120 орынға мөлшерленген болып, стационар шариатта 3600, амбулатор шариатта 22400 инсанға қызмет көрсету қуаттылығына ие. Текарынан тума һәм созылмалы кеселігі бар балаларға жоғары технологияларды қолдану арқылы диагноз қойып, емдеу назерде тұтылған бұл заманауи клиника шариатларыменен танысқан меймандар келешек әулеттің саламатлығына болған ғамқорлық үшін мұндай ұлы істерді әмелге асырып отырған жанкүйер инсанларға минеттаршылық білдірді. Хақиқатында да әмараттың конструктив имканиятлары, заманауи үскенелер, ішімлік суы сапасы, һәм кадрлардың мамалығы, халықаралық дәрежеге муапықлығы мақтау һәм мақтануға лайық. Бір нәрсе айтып кету керек, 30 жылдың ішінде бұл бір мекеме үшін жеті он кішкене мүддет, соның ішінде біздің институтта 100 студенттен бір факультетін басанған кішкентай институт бүгін күнде үлкен Қаралпақ медицина институты болып шәкірленіп, һәм бұл институттың 8 бакалавриат тарауы бойынша, 5 магистратура бойынша, докторантура бойынша 3000-ден астам студенттер, жастар білім алып отырды. Һәм Өзбекстанның һәм вилаятларынан, Ташкент, Самарқандтан, Қазақстан, Түркменстанның жастары білім алып отырды. 30 жылдың ішінде әлбетте жүдә көп жұмыстар болды. Ақылға сыймайтын, мәселен, осы әзір бізде тұрған бұнаның өзі 2012 жылы Шавкат Мирамановичтің айрықша бір тапсырмасымен салынып, бұл ғимарат түзіліп еді. Міне кеше ғана президентіміз келгенде өзінің таза клиниканы аштық. Бұл президентіміз 2017 жылы келіп, бірінші тасын қойып кетіп еді. Бірінші Қаралпақстанға келгендерінде. Ал енді осы міне кеше жоғары дәрежедегі, 4-ші дәрежедегі клиника, бұл университет клиникасы. Институттың студенттері, ординаторлар, докторантлар, магистрлар, тематикалық науқастардың сол тума кесел балаларды емдейтін үлкен мекеме. Оның ішінде кардиохирургия, бас һәм мойын хирургиясы, өспірім гинекологиясы, кейін ортопедия һәм лапароскопический хирургия деп айтылады. Сонда хирургиялар бойынша һәр бөлімі шетел мемлекетке бекітілген. Бүгінгі күнде Қаралпақстан медицина институты, егер бұнан 30 жыл бұрын ешбір қамқорлық болмаған болса, бүгінгі күнде 15 мемлекетпен жетекші жоғары оқу орындарымен, соның клиникасыларыменен біздерде шартнама бар. Осы жылдары институтымызда 10 докторский диссертация, 30-дан астам кандидатский диссертация, 2 PhD диссертациялы жақланды. Бұл үлкен ілми потенциалға ие. Осы жылдары 12 ілми зерттеу жобалары орындалды. Мемлекеттік дәрежедегі біздің институт бойынша президент, құрметті президентінің 4 қарары шықты. Бұл үлкен абырой, үлкен этибар, үлкен біздің елімізге болған, Қаралпақстанға болған, халыққа болған президентіміздің құрметі, оның этибары, бұл жүдай жақсы көрініп тұрыпты. Сол біздің институттың сол мысалында Өзбекстанда болып отырған кең түрдегі өзгерістерді бір көрсе болады, соның бір анық бір дәлелі біздің институт. Бұл дәрігерде білім һәм әлім алып отырған һәрбір жас, соның менен бірге ханигелер жаратылған міне осындай имканиятлардан үнемлі пайдаланатығын білдіріп өтті. Мен өзім осы институттың бакалаврда стоматология факультетін оқып бітірдім, һәм де кейінгі клиник ординаторды Ташкент қаласында оқыдым. Сонда менде бір пікір пайда болды, һәм мақсат алдыма өзім алдыма мақсат қойдым. Сонда бұған себепші болған нәрсе Ташкент қаласында мұғалімдеріміз, біздерге ұстаздарымыз айтатұғын еді, Қарағалпақстан медицина институтынан келген талабылар білім сапасы, тәлім сапасы жағынан басқаларға қарағанда айрықша ажыралып тұрады деген гәплерді есіткенбіз. Сол уақытында һәмде ұстаздарыңызға рахмет деген алғысларды көп есіткеннен кейін, сол уақытында өзімнің алдыма мақсат қойып алып едік. Яғни мен де сол жерді бітіргеннен кейін сол Қаралпақстан медицина институтында талабаларға тәлім берсек, білім берсек деген алдымызға мақсат қойған едік. Бұл мақсатке әзірде жеттім десем болады, себебі әзірде мен медицина институтымызда стоматология кафедрасында ассистент лауазымында істеп жатырмыз. Соныменен біргелікте ол жерде балаларға
теориялық жақтан білімдер берсек, осы институтымыз клиникасының жанында шөкілместірген поликлиникасында үйретуге әрекет етіп атырмыз. Институтымызда жүді көп ұмканиятлар жаратылған. Сіздерге тек өзіміздің профессор-оқытушылар емес, шетелден келетіғын профессор-оқытушылар да өз білім хамкөнікпелерін үйретіп кетеді. Студент жаслар олимпиадаларда, пән олимпиадалары, мемлекет тарапынан шөлкемлестірілетіғын спорт жарысларында, хамде басқа да үлкен бір тәдбірлерде актив түрде қатынасып кетір. Институтымыздың һәм бүткіл Қарал-Пақстанның даңқын жоғарыға көтеретін студент жастар Қарал-Пақстан медицина институтына жетілсіп атыр деп арқайын сенімменен айта аламын. Күннің екінші ярымында юбилей бағдарламасы бойынша глобал шақырықлар һәм халық саламатлығы атамасында сырт елдегі бірге ісілесуші оқу орылары ілімпазлары менен ілімей конференция өткерілді. Конференцияда ілімпазлар қоршаған орталықтың инсан саламатлығына, климат өзгешелігінің тәсірі ақыбетінде келіп шығатын кеселіктерді анықлау, һәм оны емлеу бағдарында алып барылған ілімей зерттеулері бойынша баянатлар жасады. I know Professor Atanyasova for about 25 years. Мен Вена университетінің профессорымын. Қазіргі күнде осы университетте қоршаған орталықты қорғау бойынша кафедра басшылығы болып істеуменен бірге Қарақалпақстан медицина институтында сабақ беріп келбектемін. Бұл жерге келіп сабақ беруімде институт ректорының үлесі үлкен. Себебі Орал Аминованы 25 жыл алдын арал апатшылығы һәм оны сапастыруға байланысты машқараларды халықаралық көлемдегі ассоциацияларда көтергеннен бастап таниман һәм бұл бағдарда біргелікте көптеген жұмыстарды алып барғанбыз. Мен осындай ауызбіршілікті институттың ағзасы болғанынан қуаншылыман. Соның менен бірге бұл орындағы студенттер талапшаң һәм білімді екенлігі де мені қуандырады. Сөзімнің ақырында институттың биылғы үлкен көтеріңкі рухта белгіні батырған 30 жылдық юбилейі менен республикаңызды һәм кәсіптестерімді шын жүректен құттықтаймын. Қарақалпақстан медицина институтының ашылғанлығына 30 жыл толуына байланысып өткерілген әрбір ілаж, ұшырасу һәм конференциялар қатынасушылар қалбында үлкен тәсірлер қалдырды. Елімізде жеті ғазиненің бірі балықшылық тарауын рауаждандыруға айрықша әтібар қаратылған. Әсіресе тармақты кең енжайдыру, балық өнімлерін ислеп шығарудың заманауи һәм инновациялық ұсынларын енгізу бағдарында әмелге асырылып отырған жұмыстар халықты арзан һәм сапалы балық өнімлерімен тәмінлеуге тикар жаратып отыр. Германия халықаралық бірлесу жәмиетінің Өзбекстанда тұрақты экономикалық рауаждандыруды қолдап-қуаттау жобасы тикарында республикамызда балықтар үшін сапалы жем даярлау технологиясын енгізу мақсатында семинар-тренинг болып өтті. Шпакерлер инсаларға витамин һәм минералға бай болған балықты жыл дауамында 6-8 килограмм мұғдарында жеуді мәслихат етеді. Себебі жүрек қан тамыр кеселіклерінде кем қанлық, көру қабілеті пәсегенде һәм тағы да басқа бір қатар кеселіктерге балық көші ем екен. Демек балық өнімін көп жетілістіру, қайта ісілеу инсанлардың денсаулығын бекемлеуде, оға да ахметлі. Сыр емес, жақынға дейін елімізде балықшылық тармағының рауажлануына гуманмен қаралған. Құрметлі президентіміздің қолап қатлауы, әсіресе арал бойында балықшылық тармағын рауажландыруға қаратылған әтібары, іспілермелерге жаратылған жеңіліктер тараудың еліде кең ең жайуына ымканият жаратты. Бүгінгі күнде республикамызда 585 балықшылыққа қанегелестірілген фермер қожалықлары жұмыс алып барып атырған болса, соның 101-і табиғи, 484-і жасалма су хауызлерінде балық жетістіреді. Фермер қожалықларда балықларды интенсив сұлда жетістіру жақсы рауажланған болып, бүгінгі күнде маусымде 1 гектардан 9-10 тоннаға дейін балық алу ымканияты бар. Бұл болса, балықларды сапалы импорт жем өнімлерімен тәмінлеудің арқасында. Германия халықаралық бірлесу жәмиетінен келген тарау өкілдері импорт жем өнімлерінің орнын басушы жемлерді жергілікті ұсылда ислеп шығаруды енгізуді мақсат еткен. Қарақалпақ балық санат жауапкершілігі шектелген жәмиетінде өткерілген семинарда өзіміздің бидай, майке, арпа һәм тағы да басқа өнімдерді сырт ел технологиясы тикарында даярлау ұсынулары бойынша тәжірибе алмасылды. Өзбекстан республикасында балық жетістіруде жемді қайта ислеу технологиясын бойынша адамдармен пікір алмасу, тәжірибе алмасу
һәм бул жердеге имканиятлардан пайдаланган халда буларга билим һәм тәҗрибәләребезне үрәтү. Бул жердеге балыкчылык тарауының, соның ишинде җемди кайта эшләү җөнелешен имканиятлар менен танысып атырпан. Балык җемин җитештерү буенча тикарга база бар. Уларның талапларына тикарланып, тәҗрибәләребезне алмашу. Җемләрдә эшләгән вакытта Европада көптен кеңнән кулланыла торган җемләрдә гранула формасында һәм экструдердан үткәреп екі формада жемлер істеп шығарылады. Бұл жердегі адамларда мотивацияны көп көрдім. Менімше келешекте бұл тарау жақсы рәжаланады деген үміттемін. Сырт елден алып келінген жемлер сапалы, бірақ қымбат. Яғни 1 килограмм жем балықшылық пен шұғылданушы фермер қожалықлар үшін 13-14 мыңнан тура келеді. Егер өзімізде тайырланса, 6-7 мыңнан түседі екен. Демек, бұл бағдардағы жұмысларды рауажландыру, халықты арзан балық өнімлерімен тәмелуге чекар жаратады. Тараудың өнімдарлығы жемнің сапалы арзан жетерлі болуы, және оларды түрлі кеселіктерден сақлауға да байланысты. Себебі балықшыда нәзік, ам оның кеселікке тез шалынуы мүмкіншілігі де жоғары. Сондықтан да меймандар Қарақалпақстан ауыл қожалығы ғам агротехникалар институтында болып, балықларды түрлі кеселіктерден сақлау, бұл бойынша қанегелердің тәжірибесін арттыру, әсіресе субағдарда тәлім алып отырған жастардың білімін жетілдіруге де айрықша ітібар қаратты. Mavjud resurslarimizdan oqilona foydalangan holatda baliq yetishtirish texnologiyasini biz joriy qilyapmiz. Lekin baliqlarning kasalliklari bo'yicha hal qilinadigan ishlarimiz juda ham ko'p. Shuning uchun ham biz hozirgi kunda mana shu loyiha doirasida shu institutda yangi laboratoriya joriy etilyapti, tashkil etilyapti. Bu hozirgi kundagi mavjud fermerlarni va talabalarimizning ilm va integratsiyasini ta'minlab berish, undan tashqari o'sha yangi yoki aniqlanmagan kasalliklarni to'g'ri diagnostika qilish va ularni davolashni xalqaro hamkorlik doirasida olimlarni bilim va malakasini oshirish, ko'nikmalarni bizga joriy qilish, to' kasallik ko'payib, keyin murojaat qilish shart emas. Biz oldindan turib, haliki muammolar yuzaga kelmasdan turib ham mumkin bo'lgan xavf-xatarlarni oldini olish uchun bizga xalqaro mutaxassislarimizni tavsiyalari, takliflari kerak bo'ladi va aynan mumkin bo'ladigan xatarlarni oldini olish uchun ham hozirgi kunda yosh mutaxassislarimizni tayinlashga qaratilgan bu yo'nalishlar. Демек, балық дүниеда ең қаридары көп өнім екенлігін есапқа алсақ, бұл тарауды рауажландыру, экспорт көлемін кеңейту, еліміз экономикасының рауажлануына, бос жұмыс орындарын жаратуда, ең бастысы халықтың саламатлығын бекемдеуге үлес қосады. Жолдар халқымыздың тұрмыс абаданлығын тәмелеуменен еліміздің раважлануын белгеуші текарғы факторлардың бірі. Қайсы орында бұл істерге жоқары ұтыбар қаратылса, сол жерде заманауғой инфраструктура жақсыланып, аймақлардың тұрмысы және де абат мәнзілдерге айланады. Біз жолдар хақында пікірді бекарға басламадық. Қазіргі уақытта байтақтымыздың ішкі жолларын оңлау істеріне қаратылып отырған ұтыбар біздің һәм сіздің барар мәнзілдерімізді жақынластырып, транспортлардың тез һәм бейқатер жүруіне мүмкіндік жаратады. Хабаршымыз байтақт көшелері жолларына істеліп отырған оңлау жұмыстары барысы менен танысты. Қазір осы хақында. Біздің әрбіріміз әр күні шаңырағымыздан жолға шығар екенбіз, жоллардан пайдалануымызға тура келеді. Жоллардың күші бойларының таза текс болуы кеулімізге қуаныш бағышылап, рухымызды көтереді. Ал жүріп баратырған жолларымыз ойлы бәлентлі шаң тозаң болса ше. Оның инсан рухиятына тәсірі өзгеше болып, кеулімізде негатив пікірлерді пайда етіп, қиыншылықтарды тудыра тұғыны тұрғанда. Бүгін пайтақтымыз көшелерінде жүрер екен біз орайлық жолдардың тегісілігі бәршеге әсіресе автомобиль басқарушылары үшін оғада қолай екелігін жасырып болмайды. Осындай орайлық көшелердің бірі Ислам Каримов көшесінің Амир Темур көшесі мен кесіліспесінен кейінгі тарапының жарамсызлығы көпшілікте әсіресе осы жолдан жүруші жөнелісілі маршрутларда көп қиыншылық тудыратұғын еді. Қоралардың үздіксіз мұражатлері ітібарға алынып, жолдың оңлау істері биылғы жыл бағдарламасына кіргізілді. Әзіргі уақытта бұл жолдың 1 км 80 м аралығына жеңіл оңлау істері алып барылды. Біз әзір Ислам Каримов көшесінде тұрмыз. Міне бұл жолда жеңіл оңлау жұмыстары алып барылып жатыпты. Енді бұл жолдарды оңлау неге тікарланып әмелге асырылып жатыр? Дұрыс айтасыз, енді Нүкіс қаласында әзір көп көшелердің бәрінде жеңіл жұмыстар, ірі оңлау жұмыстары алып барылып жатыпты. Соның арасында міне Ислам Каримов көшесі халқымыздың мұражатымен болған бәрі. Әмір Темір көшесі мен мына Рызаев көшесі ортасы, орталығы деп жарамсыз жағдайға келіп қалған еді. Сол себепті міне осы жолды оңлау кіргізіліп, қазіргі күнде тендерден жеңіп алып, міне 55 күннің ішінде істейміз деп шартнамаласып алғанбыз. Бұл жолды
сілеуге 1 миллиард 63 миллион сом қаржы мемлекет тарапынан ажыратылған. Сметада бар нәрсе көрсетілген нәрсенің бәрін толығымен істеп жатырмыз. Ені 9 метр, ұзындығы 1 километр 180 метр. 900 метр сплошной асфальт, қалған 180 метр жері бір жамау жұмыстары деп айтамыз да. Тез күн ішінде тапсырамыз. Жолды ашып, бәрін халқымызға пайдалануға тапсырамыз. Мемлекеттік бағдарлама тикарында пайтақтымыздың ішкі көшелерінің жолларының онлауға да айрықша әтібар қаратылғанын Асан Бегимов, Алишер Ноғай, Бердақ Қарғабай ұлы көшелерінде жүргізіліп атырған жол құрылысы жұмысларынан да көруімізге болады. Бұл көшелердің тегісленіп жолларға асфальт төселіп атырғанын көріп, кімнің болса да көзі қуанады. Әсіресе аймақта неше жылдардан бері жасап келатырған паралардың көше жолдарының оңланып атырғанынан разышылығы шексіз. 30 жылдан бері Науай көшеде тұрамыз. Науай көшемізге сондай етіп, неге жақсы етіп, аспатлап атырыпты. Балаларымыз, қызларымыз, барлығы мәз, қуанышта, әмі қуанып атырыпты. Қоңсы қобаларымыз, бәрі, неге, сілеп атырған мұна. Балаларға рахмет, мұражатларымыз ұтварға алынып, Асан Бегимов, Өзбекстан, барлық көшелер істелініп атырыпты. Әме қуанышты, 30 жылдан өтіп кетті әзір бізде жасап атырғанымызға еш бұндай дәрежені көрген жоқ біз, сондай қуаныштамыз. Бұл Науай көшесі жоллары, Тақияташ жоллардан пайдалану унитар қарханасы жұмысшылар тарапынан әмелге асырылып атыр екен. Бұл жолларды ісілеу қашаннан басланған? Бұл жолларды сілеу мәлім дәсірге қойылып, июн айынан басап біздер тендер есабында жеңіп алғанбыз. Нөгіс аймағында 41 көше жеңіп алдық. Соның 15 көшесі шпесті сөйлеу керек, қалған 28-ні асфальт жатқызу керек. 12 көшесіне асфальт жатқызу бойынша толығымен жұмақланды. Ендігі алдымызды со асфальт жатқызуға және де алдын тайырлап баратырды балалар. Науай көшеден кейін, құдай қаласа, Асан Бегимов көше, онан кейін 25-ші микрорайонда 5 көше бар, және онан кейін Гүнеғалада бар. Биылғы жылғы бағдарламаға кірілген болып, көшелер тендерге қойылды, сол тендер есабында біздер жеңіп алдық. Осы мына істеп жатқан көшелеріміз көп жылдардан бері асфальтланбағаны себебі ойлы шұқырлы һәм жауын шашын кішкентай балалардың оқуға қатынаулары қиын болып қалған. Осы көшелерді турлау мақсатында асфальтты бетон қапламаларын жатқарып жатырмыз. Жол салу, көпір құру сауаплы іс дейді халқымыз. Ал пайдалануға жарамсыз болып қалған жолларды оңалау да игілікті көпшіліктің алғысына лайықты істер қатарында. Бұл бағдарда құрылыс жұмыстары пайтақтымыз аймағында еле дауам етіп жатыр. Жоллар бізді барар мәнзілімізге жеткереді. Әсіресе бұл жоллар айдын һәм тегіс болса, сіз барар мәнзіліңізге және де тез һәм қауіптерсіз жақсы жетіп барасыз. Мемлекетімізде социалдық ахметке ие басылама, шаңарақлық балалар үйлерін шөлкелместіру ілажылары дауам етпекте. Пайтақтымызда біріншілерден болып бірінші санлы шаңарақлық балалар үйі өз жұмысын басылады. Мехрибалық үйінде тәрбияланып атырған балаларды перзентілікке алып, инсанилықтың үлгісін көрсетіп атырған шаңарақлардың қуанышын тәріплеу қиын. Келесі репортажымызда бақытқа ерсікен балалар, жаңа өмірге қадем қойған шаңарақ хақында сөз етеміз. Нөкіс қаласындағы хауа жолы мақам құралар жиыны аймағында жасаушы Дәулет Назарфлар шаңырағында бүгінгі таң өзгеше атты. Себебі олар жылар дауамындағы арзуына жетісіп, қаһарман ата-ана бақытына мәссар болмақта. Ал мехрибалық үйінде тәрбияланып келген 6 бірдей қара көзлер, яғни 4 ұл 2 қыз болса, шаңырақ деп аталған ұлы дәрғайға қадем қойды. Олардың бұндай бақытына шерік болған Қарақалпақстан Республикасы Министрлер Кеңесі, Қарақалпақстан Республикасы бойынша Милли гвардиясы басқармасы, һәм Нөкіс қаласы хәкімлігі уәкілдері, һәм де басқа да тарау қызметкерлері өзлерінің жақсы ниет һәм тілектерін білдірді. Тәрбиесін алып отырған бұл балалардың келешекте ел азаматтары болып жетілісуіне сенім білдірді, һәм сауғаларын тапсырды. Бұдан соң ілаж қатынасушылары Аталық көшесінде ашылып отырған бірінші салы шаңырақлық балалар үйінің балалар үшін жаратылған шараятлары менен танысты. Жеңіс Дәулет Назаров һәм Гүзал Дабилова тұрмыс құрғалы бері көп балалы ата-ана болуды ниет етті. Президентіміздің жаңа системасы аққында қарары болса, олардың ниетлерінің әмелге асуына себеп болды. Дәсіліп бір қыз екі ұлы бар шаңарақ, енді 9 перзенті бар үлкен шаңараққа айланды. Өзім Милли гвардия қызметкері болып істеймін. Енді келешекте бұл балаларым менің балаларым болып бірге осы балалардың тәрбиесін беріп,
оқуына қарап, келешекте бір жақсы инсан жетілісуге өде береміз, құлаға десе. Мен кішкентай уақытынан басылап, балаларым көп болуын қалейтін едім. Апаларына, әжемнен, естетін едім қаһарман ана дегеннен. Хәм өзім алдыма, менде қаһарман ана боламан деп ниет еттім. Құдайға шүкір ниетіме жеттім. Енді осы балаларды оқытып, тәрбиелеп, келешекте халқымызға, елімізге пайдасы тиетіндей қызлар балалар етіп жетістіреміз деген үміттеміз. Балалар үшін ата-ана мехірі, һәм ғамқорлығы ұлы маластырып айтқанда жаңаша шаңырақлық өмір, ертеңгі арзу үмітлерінің тикарына айланған. Алдында мехрибалық үйінде арзу үмітлеріне ерсуге мүмкіншіліклер бар еді. Соның менен бірге мехір де көрді. Лекін шаңырақ, ата-ана мехірі өзгеше. Мұрат пен екеуіңіздің гитар шерткеніңізді қосып айтқаныңызды көрдік. Бұны қай уақытта, неше жасыңыздан басталғанын сондай қызығушылығыңыз? Мен музыка болған қызығушылығым со мехрибал үйіне барған уақытымнан басталған. Хәмде мен со ұстазым мені алып кеткен музыка қанасына кіргізген уақытта мен музыка қызығушылығым еледі күшейді. Сол жас уақытымнан бастап мен қосықшылықты маған үйретті. Мен сол музыканы оқып жатқаныма 4 жыл болып еді. Соның арасында маған ұстазым басқа аспаптарды да шертуді үйретті. Гитар менен, пианино менен шертіп қосық айтуларды үйретті. Мен ұстазым Тагаев Еркін Ералиевичке үлкен рахметлер айтамын. Бір үлкен шаңырақтың ағзасы болып отырсаң, бұл қабілетіңді, бұл қызығушылығыңды еледе кейін дауам еттіріп, келешекте кім болуды мақсат етіп қойып отырсаң, һәм осындай шаңыраққа келгеніңе бір қандай қуанышлы, қандай бір сезімдер оянып отырды өзіңде? Ата-анам бауырында онша болмағанмын. Олар жұмыстары менен бәнд болған, мен ата-анам менен көбірек болуды қалер едім. Міне сол мен қазір осы арманларыма, арзуларыма ерсетпен. Мен осы шаңыраққа келгенімнен қуаншылымын. Келешекте мен әкеме ұсаған гвардист боламын. Бүгін бір бүтін шаңырақ бауырында. Енді олардың үлкен атасы, ата-анасы, ажапасы, сіңлі, аға-аны, һәм қарындасылары бар. Мен алдын жалғыз қыз едім. Міне енді мен жалғыз емеспін, мен сіңлілерім бар, соған қатты қуаныштымын. Сенің атың кім? Ирада. Ирада, үлкейгенде кім боласың? Гимнастикашы. Мен ажапам, ажағаларым болам үшін, мамам, папам болғандар үшін қатты қуаныштымын. Әрбір бала ата-ана бауырында шаңырақта жасауға хақлы. Бүгін бұл балалар міне осындай шаңырақлық бақытқа ерсіген ұлы келешек иелері. Бағдарламамызды мәдениет тарауындағы жаңалықпенен давам еттіреміз. Өзінің түрлі мазмұндағы рәңбәрең темалардағы дүретпелер менен халқымыздың кеуілінен шығып кеатырған Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік академиялық музыкалы театры жәмәті тарихи қырыққыз драмасын және бір мәрте ықыласмендтілер нәзіріне ұсынды. Спектакльдің сахналастырылуы көркем өнерге жаны құмар тамашагерлердің рухи һәм мәдени дем алуына үлес қосты. Бұл дүниені тар еткен атамды қуантып, мені зар еткен. Арзыр мекен оны маған яр етсен. Осы жағын ойладың ба, жеңгежан? Қарақалпақстан халық жазушысы Бердағ атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Кеңесбай Алланбергеновтың қалеміне тиесілі қырқыз драмасын Қарақалпақстанға қызмет көрсеткен артист Мархабай Үсенов сахналастырды. Театрдың дүретушілік жамаат тарапынан сахнаға қойылған Қарақалпақ халқының қаһармандық дастандағы Гүлайым һәм қырқыздың батырлығы, халқына туылып өскен еліне садықлығы, қаһарман инсанның келбеті көркем образларда шеберлікпенен ашып берілген. Қарақалпақ дастандарға бай халық. Көп дастандарымыз бар, 100 томдығымыз шықты. Солардың ішінде қырқыз дастаны һәм мәсфатша дастаны меніңше. Сол екеуінің басқа халықтарда аналогы жоқ. Әзірге қойылған қырқыз дастаны күні кеше театрымызда республикамыздың интеллигенциясының жәмәтшілігінің қатынасуында тапсырылды. Сондай жақсы пікірлер айтты. Ұлыма
мына жерін оңлау керек, мына жерін қайта істеу керек деген ешқандай ондай пікір болған жоқ. Мен кеше көрген жәмиетшіліктен көп алымларымыз, ілімпазларымыз сондай пікірлерді айтты. Біріншіден, бұл жерде жақсы тіл бар, халқымыздың әзір ұмытылып баратқан сөздері бар көп. Екіншіден, тәрбиялық әхметке өзінің ватанын, туған жерін сүйуге кейінгі әулетлерді тәрбиялауға үлкен әхметке есіпек тәсіл болады. Драманы сахналастыруда театрдың дүретушілік жәмәті һәм ұстаз актерлар менен бір қатарда көркем өнерге енді ғана кіріп кетірген жасыларда қатынасып, спектакльдің һәр тәрепліме тамаша көйлер талғамына сай тәрізде сәтлі шығу үшін айрықша минет еткенлігі көзге тасланды. Тарихи спектакл тәрбиялық жақтан жүді үлкен әхметке ие. Өзіңіздің әрбір халық, әрбір міллет өзінің тарихын білмесе ол жүді үлкен ұятқа есапланады. Біздің әзір жастарымыз жүді біздің тілімізден өзгеріп барады, шұбарланып баратырыпты. Тілдің беккен болуына, тілдің жақсы сақлануына жүді үлкен әхметі бар. Өзіміздің мүлілігімізді жөйтпауымызға үлкен әхметіміз бар. Біздің бабаларымыз сұндай болған екен ғой. Біздің өткен әуелетларымыз сұндай болған екен ғой. Бабаларымыз, аналарымыз деп мысалға сұларды жастар көрсе, жүді үлкен үлгі алады деп ойлаймын. Қырқыз, Гүләйім, Тумарис, бұл тарихи тұлғаларды біз мектеп дәуірінен бері жақсы білеміз, жақсы танимыз. Бұндай тарихи тұлғаларды дөрету әрбір актердің, актриса үшін бір ең жауапкершілікті һәм бір мақтаныш деп айтуға болады. Сол Гүләйім ролін дөретуге әрекет еттім. Енді бұл қандай дәрежеде болған, әлбетте бұны халық шешеді. Қырқыз драмасының сахналастырылуы халқымыздың қаһармандық дастандағы көркем образларда сәулеленген батырлық, ерлік, туылған жерге мұхаббат, досқа садықлық сияқты ең жақсы фазилетлерді тамаша көйлерге еледе терең сіңдіруменен бірге көркем өнерімізді үгіт-насихатлау сондай-ақ ұсы тарауда минет етіп атырған таланттыларды көпке танытуда айрықша ахметке ие болды. Жигерма бірінші ноябр халықаралық телевидение күні. Бұл сәнені белгілеу Бірлескен Міллеттілер Шөлкемінің 1996 жылдың 17 декабр сәнесіндегі резолюциясында да қабыл етілген болып, әр жылы 21 ноябр халықаралық телевидение күні деп белген келінбекте. Ақиқатында да біз әр күнімізді телевидениесіз көз алдымызға келтіруіміз қиын. Сәне мүнәсібетімен таярланған репортажға нәубетті береміз. Бүгінгі күнде телеорай студияларына заманауи декорациялар орнатылып, эфир орайлық аппаратханасына жаңа аналкам санлы форматта әсілетуін видеосервер аппаратурасы іске түсірілді. Телеоператорлар қызметі жаған стандартлары талабына жауап беретін көп үмкәнятларға ие заманауи видеокамераларменен тәмеленді. Жаңа заманауи сыртел кино мультфильмлерін қарақалпақ тіліне аударма әсілеу үшін арналған дубляж студиясы аппаратурасы слеп тұр. Радиоестіру қызметі жаңа аудиомонтаж аппаратханалары менен тәмелленді. Сондай-ақ студияларда пайдалануға үлкен мониторлар, жақтыландырушы үскенелер, рельсілі үскенесі бар камера, кран камералар, заманауи фотоаппарат камералары, рони үскенелі камера алып келінді. Автотранспорт паркі жаңа автомобильлер менен толықтырылды. Анықлық һәм оперативлік бүгінгі күнде ғалаба қабар құралларының барлығының да алдына қойған текарғы талабы. Біздің телевидение Қарақалпақстан телеканалы да бұл бағдарда заманға сай болуға әрекет етпекте. Телевидениеде өзгерістілер, жаңалықлар болды деп біз айталамыз осы процестің қатнасушысы сұпатында. Енді өзгерістілер неден ібарат? Бірінші біздің телевидениеде көрсетулердің жақсы шығуы сол журналистлердің телеканал дөретушілік жәмәтінің потенциалына байланысты болатын болса, әлбетте бұнда техникалардың, үскенелердің де заманауи сол дәуірдің талабына сай болуы жүді бір ахметлі нәрсе. Енді біз рауажлану процесі дауам ете береді, алда елі құдай қаласа, біз тамаша көрерменді
таң қалдыратын өзгерістерді істеуге өзіміздің бар күшімізді, жігерімізді қоса береміз. Өтмішсіз келешек жоқ. Бүгінгі өтіп атырған әрбір күніміз болса, ертеңгі тарих. Өтіп баратырған әптеде спорт тарауында үлкен жаңалықлар жүзберді. Россия Федерациясының Москва қаласында спорттың қол ұрсы бойынша өткелген жәхан кубығында Зүлфи атындағы мемлекетлік сыйлықтың есі Сапура Қайыпназарова һәм Батырбек Хожабековлар сыйлы үшінші орынды елеген болса, Ташкент қаласында жасар арасында өткелген қылышпазлықтың сабля жөнелісі бойынша Зайнап Дайыбекова екінші мәрте жәхан кубығының жеңімпазы болды. Сондай-ақ Нөкіс районының Ахмаңғыт футбол командасы Бұхарада өткелген жарыста екінші орынды иеледі. Ал осы жылдың 19-20 ноябрь күндері Ташкент уәлаятының Алмалық қаласында волейбол бойынша өткелген Өзбекстан суперкубогы жарысында Әженияз атындағы Нөкіс мемлекетлік педагогикалық институтының қызлар сайланды командасы чемпион болуға ерісті. Әлбетте, бұл бүткіл республикамыздың халқы үшін қуанышлы хош хабар. Пікірімізді хабаршымыз давам еттіреді. Елімізде спорт тұрауы жыландыру, өсіп кетірген жас әулетті кәміл инсанеттік тәрбиелау, спортшыларды әр тәрбиелеме қолылап, қуатлауға қаратылып отырған айрықшаты бар негізінде, жасларымыз республикалық һәм халықаралық спорт жарысларында жеңістерге ерспекте. Бұның бір айқын мысалы сыпатында волейболшы қызлардың табысын мақтан шетсек болады. Жарыстың дәстүрлі күні Ажнияз атындағы Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институтының НЛП қызлар сайланды командасы қарсыласыларын 3-1 есабында жеңіп шыққан болса, 20 ноябрь күні болып өткен жарыста Ташкент қаласының Скуф командасы қызларына ешқандай мүмкіндік қалдырмады, яғни есап 3-0 есабында жұмақланды. Алмалы қаласында өткерілген 4-ші Өзбекстан Федерациясы суперкубок жарысында Нөкіс мемлекеттік педагогика институты һәмде әзелі рақип командамыз болған Ташкент университет Скуф командасы менен қатынасып жарыста белсенді бірінші орында еледік. Бірінші күні рақип командасы болған ойында 3-1 есабында, екінші күні 3-0 есабында ұтып, абсолют чемпион болдық. Хәмде бұл жарыста қатынасып, жеңіп алуымызға себепші болған тренеріміздің минеттері жүді үлкен болып есапланады. Хәмде спортпен шұғыланып отырғанымызға, хәмде шарт-шарайтларды жаратып берген елбасшымызға үлкен рахмет, хәмде Нөкіс мемлекеттік педагогика институты жаматы, спорт жамаатына үлкен рахметлерімізді айтамыз. Қызларды жарысқа Қарақалпақстанға минет сінген тренер, спорт ветераны Азат Казаков даярлады. Мағлұмат орында айтатын болсақ, команда жаматы өткен жылы да Өзбекстан суперкубогы жеңімпазы болып, абсолют чемпионлыққа ерскен еді. Бұл спортшыларға алдағы жарыстарды да үміттер тілейміз. Жоғарда айтып өткенімізде республикамыз спортшылары әпте дауамында бірқатар спорт түрлері бойынша жоғары нәтижелерге ерісті. Солардың бірі 15-20 ноябрь күндері Бұхара уәлаятындағы аймақлық кубок иелері кубогы жарысына Қарақалпақстан республикасынан Нөкіс районының Ахмаңғыт футбол командасы қатынасып, сыйлы екінші орынды жеңіп алды. Нөкіс теміржол вокзалында спортшылар кең жәмиетшілік уәкілдері тарапынан күтіп алынды һәм команда ағзаларын тренер ұстаздарын қолға кіргізген жеңісіменен құттықтады һәм декабрь айында бұл өтетін басқышта жоғары нәтижелерге ерісуінде табыстар тіледі. Нөкіс районымыздың Ахмаңғыт футбол командасы сыйлы екінші орында алдық. Қарсыласларымыз өте күшті келді командалары, жақсы даярлықлар көрген. Сол жарыста финалистлерді Сұрқандария уәлаятында болатын чемпионлар, аймақлық чемпионлар жарысына жолдама алдық. Ол декабрь айында болып өтеді дейді. Енді осы жарысқа күшті даярлықлар көреміз. Бұл жасларымыз республикамыз спорт тарауын рауыжландыруға үлес қосып кетірген күш қайратқа толы жаслар. Олардың һәр бірінің жеңісін халқымыз мақтан шетеді. Өз нәубетінде спортшыларымызда жаратылған ымканиятлардан, қоллап қуатлаулардан рухланып, бейік шоққыларды елеу әрекетінде. Байтақтымыз Нөкіс қаласында бірінші мәртебе жеке қанігелестірілген шахмат мектебі ашылды. Әлбетте бұл президентіміздің осы жылы 14 январдағы шахматты және де рауыжландыру, һәм оны қалабаластыру, һәм де шахматшыларды таярлау системасын жетілістіру ләждары хақында қарарының әмелдегі көрінісі десек болады. Клубтың ашылу салтанатына Қарақалпақстан республикасы туризм және спорт бас басқармасы һәм Қарақалпақстан шахмат федерациясының бірқатар уәкілдері, шахмат бойынша дүниежүзілік олимпиада чемпионлары һәм тәжірибелі спорт тренерлері қатынасты. Birinchi Qoraqalpog'istonda ochilayotgan shaxmat, ya'ni Aral Chess shaxmat klubi birdaniga o'zini
ajoyib musobaqasi bilan ochilish marosimiga ko'r qo'shib turibdi. O'ylaymizki, kelajakda Qoraqalpog'istonda ham ko'plab xalqaro sport ustalari, grossmeysterlar va albatta shunga o'xshagan shaxmat klublari ko'payishiga tilakdoshmiz. Шахмат клубының ашылу мүнесебеті менен шахматшылар арасында жарыс болып өтті. Онда қатынасушылардың интеллектуал шеберлігі, жеңіске болған ұмтылысы жиналғандардың диққат ітварын өзіне тартты. Бұл жердегі шароитларын көріп, жастарын көріп, өзім шұғылданып өскен дәуірлерім есімге түсіп кетті. Албатта, ойлаймынки, жақын жылдар ішінде ұшбу клубтан жаһан чемпиондары, халықаро гроссмейстерлер шығышыға ishonaman va qo'limdan kelgancha yoshlarga yordam beraman. Bu biz Qoraqalpog'iston yoshlari uchun yanada katta imkoniyat yaratadi deb o'ylayman. Yosh jajji shaxmatchilarimiz uchun bu juda ham katta tajriba bo'ldi va albatta bugungi turnirimiz juda ham yuqori kayfiyatda o'tmoqda. Shu shaxmat klubimizga hammangizni taklif qilib qolamiz. Hozirning o'zinda bu yerga 40dan astam yoshlar og'za bo'lgan. Albatta, bular orasidan ertangi kuni elimiz bayrog'ini ko'klarga ko'taradigan chempionlarning yetilishib chiqatuvligiga ishonamiz. Bugungi haftalik bag'dallamasidan o'rin olgan xabar ham reportajlarimiz ulardan iborat edi. Yana efir orqali ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Қарақалпақстан хаварайын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 22 ноябрь күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтлы болып, жауын шашын болуы күтілмейді. Самалдың бақыты шығыс тарептен секундына 7-12 метр тездігінде еседі. Үстірттегі сігінде хауаның температурасы түнде 4-9 градус суық, күндіз 2-7 градус шылы болады. Мойна қоңыра Тамбозатау районында хауаның температурасы түнгі уақытлары 2-7 градус суық, күндіз 7-12 градус жылы болады. Қалыкөл Шоманай Хужелі районында хауаның температурасы түнде 1-6 градус суық, күндіз 8-13 градус жылы. Тахиятас Кигелі һәм Нөкіс районында хауаның температурасы түнде 1-6 градус суық, күндіз 8-13 градус жылы. Тақтакөпір Қараөзек Шымбай районында түнде 2-7 градус суық, күндіз 7-12 градус жылы. Амударья Бируни Еліқала һәм Төрткіл районында түнде 5 градусқа шекем суық, күндіз 9-14 градус жылы болады. Байтақтымыз Нөкіс қаласында хауаның температурасы түнгі уақытлары 2-4 градус суық, күндіз 10-12 градус жылы.